Adam's Question. Қайта ислам діні оюларды өзіне бейімдеп алды. Біз көбінесе қазақтың оюлары малға байланысты дейміз. Төрт түлік мал дейміз ғой. Қан барата, ойсын қара, қолдағы материалдан жасайды. Кез келген ою материалға байланысты. Сонда ең арзан, ең көбі жүн болды да. Қазақтың ою өрнек зерттеген кезде қырғызды зерттеу керек, қарақалпақ зерттеу керек. Жан-жақты нервін шығады. Сондай ғарыш, күн, жарты ай, толған ай. Біздің аталарымыз, апаларымыз ол оюларға мән мағына берген. Бұрын дейді, сәукеле жасаған кезде дейді, оны шеберлер істейді ғой, тоқиды. Сонда әр нәрсесінде олар ойын жасаған дейді да, жаңағы балалар көп болсын, есейсін, бай болсын деген, соның барлығы идея жасап тұрған ғой. Сол негізінде жасалған да. Мына жерден алады да адам тілет пышақпен, желкесіне түсіреді. Бастың. Сөйтіп мына жағын жағын алады да мына жағына түсіреді. Крест жасады да. 3 қазақтың белгілі ойы деген кезде қошқар мүйіз бірінші тұр, екінші атбас тұр, үшінші бүркіт тұяқты. Бір мақалаға боламын, $500 мақала есетін сатып алдым. Соны өзім көрейінші деп. Ол қандай мақала? Осы офицерлер, полковниктер бәрінде сол алтын тіккен ғой. Қаншама ғасыр сақталынған ол дәстүр. Сосын ана бұраққа тігеді, киімге тігеді. Мен тек қана ашылғанда көресің, қолын көтергенде көресің деген да. Қазақтардың көрсеңіз дейді, әйелдің сұлулығын көрсетеді. Потанин айтқан бар, қазақтың киіз үйіне көрсең, картина галерея деген да. Сол сияқты мынау соның несі, мен терең бойлаған жоқ, бірақ мен оны қорқып сөйледім. Adam's Question. Армысыздар ағайын, бармысыздар құрметті біздің көрермендеріміз. Эфирде Ақ студия және оны жүргізіп отырған Айгүл Мырзаханқызы. Ақ студияның құрметті қонағы қазақтың белгілі зерттеушісі, ғалым деп айтуға толық негіз бар, өйткені бұл кісінің зерттемелерінде ол ғылыми бағыттың, ғылыми негіздің барлық түрі жолы көрінген. Әрине, этнографта, фольклористте, суретшілікте, барлық сөз өнері бойынша да әр саладан қазақтың салт дәстүрімен ою өрнектеріне байланысты пікірлер айтылады. Бірақ бүгінгі қонағымыз белгілі қазақтың суретшісі, график суретші Ералы Оспанов ағамыз бізге ою өрнектің тілін басқаша түсіндіріп айтады. Аға, сөз өзіңізде. Қазақтың ою өрнегі туралы мәліметтері көп айтылады, көп жазылады, көрсетіп жатады жаңада. Оның ішінде қате кеткендері болады, көзге бірден көрінетіндер да. Мысалы бір кісі ою өрнек деген кезде айтады, олар құстың бас сияқты болған дейді да. Сөйтіп өзі көз салып қойған, бірақ көз жоқ. Бастар келеді. Оның түсінігінше мына әулиелер жататын кесене бар ғой. Сол кесененің басында қазір бізде сирек көрінеді, бірақ созақ жақта бар. Кесенеден таяқтар шығып тұрып айналдырады. Сонда халықтың түсінігінше түнде періштер келіп қонады да, күндіз құстар қонады дейді. Жаңа сонда да күндіз қонған құс періште жолатқан сияқты деп апалардың айтады, әңгімесі ғой жаңа. Сөйтіп қазақтың ойының соңына келді да жаңа. Мен енді бұл айтайын деген бұл ислам дінімен деген сенім. Қазақтың ойы қайда жатыр, ислам діні беріде жатыр да. Ол ақ жолы болғанмен шындап келген кезде оюға тікелей қатысы жоқ. Қайта ислам діні оюларды өзіне бейімдеп алды. Оны екі ою түрі бар, біреуін ислими дейді, анау өсімдіктерден құрастыратын, екіншісін ирих дейді. Ол архитектурада бүгілме оюлар да. Соның көбінесе бүгілме ішіне өсімдік ою салады да. Сол исламда екі ою қаз қатар өмір бірге жүреді да. Ол жерде мына құстың басы, мынау жүзім, мынау жаңағы құмырсқа деген жоқ. Ол же дін жоғары кетіп қалды басқанда. Ол былай өрнектелу саласының бір көрінісі болып қалған да. Ал шын ою өрнеккен кезде ол жерде халықты көп болады. Мен жазайын дегенім, айтайын деген халықтікі. Мына қазақтың ою өрнек деген. Басында мен бұл кітап бастаған кезде ұзақ уақыт энциклопедия, мен орысша жаздым ғой, этнографическая энциклопедия казахского орнамента деп аты болды да. Энциклопедия деген өте ауыр сөз. Энциклопедияның өзінің заңы болады, адам басталып яңа бітетін да. Маған өзінің структурасы энциклопедия келетін болғаннан кейін сондай елестейтін да. Сосын бір Алмас деген жас ғалым айтып қалды, Жүнісхан ба фамилиясы.
Ереке деді, сіз оны энциклопедия атлас деп жазыңыз. Атлас десе жарасады деді да. Сөйтіп мына кітап этнографический атлас казахского орнамента болды да жаңа. Енді нағып қазақша жазбадыңыз деген сөздер болды. Әсіресе мына тұсаукесерінде газеттен телевидение келген журналистер айтады жаңа, сіз нағып қазақша біледі екенсіз, қазақша жазбадыңыз дейді да. Сосын мен айтамын, сен аударсын деп жазбадым деймін. Мен орысша жаздым, сен қолың бос кезде аудар, істе деп мазақтаймын. Әзілдейіп мазақтаймын да. Шынында ол мазақ. Еш қайсысы мен отырайын, мен жазайын деген жоқ. Бәріне қызығады, жаңалық беріп кетеді да. Бірақ қазақ пен орысқа бөлу жоғарыда. Ал шын мәнісінде оның қазақша жазылуының себебі, жазылмауының себебі мен жинаған мәліметтердің барлығы орыс тілінде болды. Басым көпшілігі 90% орыс тілінде болды да. Сосын мен қазақтың ойын сыртқа шығарғым келді. Тек қазақтар іш байлау болып ішімізде отырсын деген ой болмады менде да. Оны біріншіден орыстарға рахмет. Көп зерттеген орыстар әкелді. Соның арқасында менде көзім ашылды, көзім жетті деген да. Сондықтан музейлердің проблемасын шешу барасын, орысша болса ол қуана береді. Мына жерде Kunstkameraдан 200-ден артық сурет бар. Ақшасын төлесең, ол $1000 болады. Мен байдың баласы емеспін, төлесе алатын да. Бірақ мені кітабым олар көріп, макетін берген кезде оқып, ризалығына тегін берді. Әшейін мә деп берді ғой, жаңағыдай өте керек екен деп. Сөйтіп, ол тек қазақ емес, бұл жерде кішкене түркмен де бар, қырғыз да бар, ноғай бар, мысалы, одан көмектесті. Сосын Рем деген музей арзан бағамен берді. Көп сурет берді, бірақ арзан. Біздің бастығымыз қапты, тәртіп сондай деп айтады, тәртіп үшін мынаны төлесеңіз деген сияқты. Болмашы ақы төледім да. Сөйтіп, ол орысша болды. Оның үстінде шынды айтайын, бастаған кезде қазақша орысша жаздым. Мүмкін десе қатар жаздым. Кейбірде қазақшасын көп жаздым, кейбірде орысшасын көп жаздым. Екеуін бірдей шығарамын деген ой болды менде басында. Бірақ сол 17 жылдарыма біз латын әріптерін өтеміз деген саясат басталды ғой. Бір апта ауырдым мен, соны алдым да. Бір ауырғанда енді мен жатып алып, ыстығым көтеріп қиналған жоқпын. Жұмысым жүрмейді, мазам жоқ, бір адам ып-ын ұшатын кез болады ғой. Сонда ып-ын ұшқан, кәдімгі ералы, бірақ ешнәрсе жүрмейді, жаңағы. Өзім бір ақылдысым болып, жатам телевизор көремін, не керек екенін білмеймін шын айтайын да. Сөйткен кезде енді төбеден информация келді, латынға өтеміз деген да. Сол кезде жеңілді, босатты. Бірден босатты, болды қазақша жазбаймын дедім да. Ол латынға өтетін болсақ, оны бүгінгі әріптермен жаздың не, жазбадың не? Екі жұмыс жаңағыда. Одан кейін латынға жазу дегенде оның сауаты болады. Мен қазақша таза сауат жазғанмен, мен латынша таза оқи алмаймын, оны жазамаймын. Меніңше әлі ешкім етіп айта алмайды. Бір өмірім бар, оны шашай беретін деп. Одан кейін көп қазақтар намысшыл ғой. Намысшылдығы міне, орысшасы тұр, аударып ал. Бұның ішінде ойылатын аттар бәрі қазақша, мақалдар қазақша. Тіпті қазақтың ой өрнектерге қатысты аңыз әңгімелер, сосын мақал мәтелдер, соның бәрін орысша аударып бердім ғой. Бірақ ең соңында қазақша оригиналын бәрін бердім. Иә. Оны қостым да жаңағы. Тек қазақша білсең әулие боласың дегенде сол керемет қазақ болу деген. Қазақ болу ол тек қана былай айтқанда қазақша сөйлеп, қазақша жаңа істеуден ғана есептелмейді. Әлем тану керек. Біз аз елміз. 18 миллион халық елде. 18-дің бәрі қазақ емес қой, онша орысы бар, кәрісі бар, басқасы бар дегендей да. Таза былай қазағымыз 10 миллион қазақша білетіндер болса, бізге әлемді тану үшін бізге көп тіл білу керек та. Ағылшынша біл, французша біл. Мүмкін болса көп тіл үйреніңдер. Біздің осы ақ студияның бағдарламалары әзірге 7 тілге аударылады. Керемет. Көрдіңіз ба? Бұл жердегі мәселе мен қазақпын, немесе менің ұлтым деген мәселе емес. Біз әлемдік, жалпы адамзаттың мәдениеті, адамзаттың өркениеті, адамзаттың сұрағына жауап іздеп отырмыз. Сондықтан сіз өте дұрыс айттыңыз жаңа, орыс тілі, қазақ тілі, немесе мысалы мына кітабыңыз сіздің 3 тілде шыққан ғой. 3 тілде. Өте жарасымды, өте осы заманға лайықты деп ойлаймын өзім. Ал енді қалай болған жағдайда да тілдік ерекшелік немесе бір тілмен шектеу бұл бүгінгі күннің талабынан тыс деп ойлаймын. Сондықтан біз сізге орысша жазыпсыз мына кітабыңызды деп айтпаймыз бұл студияда. Айтып қойдыңыз ғой. Сондықтан ендігі мәселеде мынау оюға қатысты зерттеулеріңізді
қалай бастаған шет жағасын айттыңыз. Енді оның даму үрдісін айтып беріңізші бізге. Неге тірелдіңіз? Өзіңіздің әдемі сүйікті сөзіңіз бар, керекке терек жығылады. Демек, терек қай жерлерде жығылып жүр сізге? Жығылған кезде мен бірнеше жыл оюлар сызатын адам іздедім. Мен компьютерде қазір кішкене өзімді құрастыру, жинау, оның қара жұмысын істей беремін. Жалпы. Обработкасы болады, оны жаңағы басуға деген дайындау болады, олар кішкене басқа, баламыз істейді, басқа істейді. Бірақ мына сызатын нәрсе өте көп уақыт алады. Әрине. Менің өзім ойым, оюды алып, нұсқасын сызып, әдемілеп сызып, дұрыс. Оны істеген апаларымыз, аталарымыз кезінде қайшымен, пышақпен қисық нәрсе емес деген екен, олар бүтін емес. Мен соны бір жобаға келтіріп сызам, соны маған сызып беретін келіншек па, жігіт па керек болды. Жігіттер шықпайды ондағы, шыдам жетпейді. Ол келіншектен шығады. Мен бір Алматының келіншегіне жұмыс істеді, ол компьютерді білмейтін көп нәрсені. Мен соған қорғалап бердім, программа, біраз шығындандым, сыздырдым. Бірақ оның талабы күн өткен сайын жаңағы ақша сұрай бастады, көбірек сұрай бастады деген сияқты. Сосын анау өзіндікін айта бастады. Психологиялық тұрғыдан біз үйлеспедік та, сосын мен енді айтып жағдайын жасадым, рахмет, осына риза болды, мен кеттім. Сосын тағы бір келіншек болды, ол керемет сызады, бірақ оны ұстай алмайсың. Ол өнер адамында, ол Алматыда не отырсаң қасында, ойнап отырып, оны шақсысып береді, бірақ ол өзінің жұмысымен жүретін адамда жаңа. Содан бір келіншек Шымкентте шықты. Мен басқа нәрсеге іздегем, кеп қалды, бір программа істеу керек еді, жаңа сол істеген кезде ой ұстасым, сызамды ақшасын төлеймін, болды. Жаңа баласы бар, күйеуі бар, институттан айырылу көп емес. Сөйтіп мен ой берем, сыза бастады. Сөйтіп сыза бастаған кезде ол енді шын өнерге берілген адам болады. Мынау жақсы, мынау жаман деген, мысалы, сондай талғам бар. Сосын маған ұнаған ақшаға тазалығы болды. Ақшаға жауапкершілік тазалығы, мен мынаны таптым, мен мынаны таппадым деген нәрсе болды. Жаңа мен оны байқағаннан кейін мен ол ұнай бастады. Сосын бір күн айттым, осындай кітапты көмектесесің бен, маған сызатын адам керек, дизайн жасайтын деп. Ол дизайн біледі, сөйтіп екеуміз бірге істедік. Ол менің қолымда 7,5 жылда істеді. Мен 10 жыл кітап дайындасам, 7,5 сонымен істедік. Уже бітті-ау деген кезде ол кетті басқа жұмыспен, басқа неге. Ол сөз таластыратын. Мына бет маған ұнамайды, сіздікі дұрыс емес дейді. Мен білмеймін, бірақ мынау дұрыс емес, не деп бір нәрсені дауыс көтеріп қалады, кей-кейшін сұрайды, жас кіші ғой жаңа. Маған ұнайды деймін. Сен сөз таластырғаның, бұл жерде бір шатағы бар. Сол ойлаймын, бір кезде көзім жетеді бір нәрсеге да, оны түзетеміз деген да. Сөйтіп, ол Эльвира Тұрсынбаева, күйеуі қазақ оның, Тұрсынбаева деген келіншек, оған мыңда бір рахмет. Оның еңбегі зор. Ол 2000-нан астам ойы салып берген адам. Дизайн істеген, сурет кесіп алып, мына ойылар, тұрған өшідегі мына ойылардың барлығы соның қолынан сызылып шыққан еңбегі. Ол заң бойынша істеген кезде қосылады, ажырайды деген түсіндіреді, басқасында жаңа сауатты түрде. Сауатты. Сөйтіп біздің бір келініміз осындай үлкен нәрсе істеп кетті. Жаңа қазір басқа салада жұмыс істейді. Содан алдымен оюларды жинадым, аттарын үргіле сондай болды. Кейін жұмыс қыза бастағаннан кейін мен институттан төр алдым, қолыма алып алдым. Қолыма алғанда еңбекке алдым да. Қанша аласың, мысалы, 100 аласың ба, мен саған 200 беремін деген сияқты шарт айтқан кезде. Сөйтіп мен оның ақшасы көбейтіп қолыма алдым, азында келіп кеш кететін болды да, жұмыс өне бастады. Сөйтіп мына кітаптың дизайн, жаңағы көркемдеу, несін ол беріліп істейді. Маған қандай сапа керек, сол сапаны істеп береді. Қолына келмесе ұйықтамаса істейді. Жаңа 2 күннен кейін әкеледі, мін сіз өткенде мін былай деп істеп береді да, жаңа. Сөйтіп оның былай жанның берілгені бұған әсері болды. Мен қалай берілсем, ол менен кем берілген жоқ та. Сөйтіп осындай керемет кітаптар пайда болды. Енді ойға келсек, біз көбінесе қазақтың оюлары малға байланысты дейміз. 4 түлік мал дейміз ғой. Қамбар ата, Ойсылқара, Шопан ата, Зәңгі баба, енді 5-ші Шексек ата, Шексек деп айтады кей уақытта. Былай қарасаңыз, оның бәрінің аттары қожаның аттары. Оның барлық қожаның әулиелер, сопылар. Солардың атымен жаңағы қазір сіңіп кеткен. Қазақтың ескі атаулардың орнын солай басып кеткен да. Қазақтың атаулар жетеді. Жаңа Шыбынтай деген бар, Жалтақ деген бар. Ұрылардың атасы Жалтақ ата дейді да. Ол мына неде Сарыағаштан Чернявка башқан кезде тауға қарай сол жерде моласы бар, әлі күнге шейін ұрылар келіп сол жерге садақа тасып кетеді дейді. Соға шейін жаңа бір әурелетін жерлері бар. Дәуіт атаның отырған жері
ұстаханасы деген, оны да барып таптым. Сөйтіп мен бұны кірдім, ойдан басталды, артынан ойылатын аңыздар шықты, кейін әңгімелер шықты, соны бәрін жинай бердім, кейін зерттеу басталды. Мына жерде кітапта, ұмытпасам, 8 ба 9 ба қазақтың ойларын жіктелуі бар. Біреу 4-ке бөлсе, біреу 9-ға бөледі, біреу 5-ке, біреу 6-ға. Әрқайсының аргументі бар. Сонда біз 100 жыл дегенде бір неге келмегенбіз. Ой өрнекті бір салаға түсіре алмағанбыз ғой. Әркім өз түсінігімен. Сонда оны ғалымдар бірігіп, ең дұрысы осау деп тоқтау керек, оны тоқтаған жоқпыз да. Мен соның барлығын келтірдім да, ең соңында өзім түсінігімді бердім. Соңынан. Енді мына оқырмандар оқыса көрсе, біреуін таңдап ала ма дегенде, атаулардан өткенде айттым, мысалы, 1000-нан астам жинадым. Мен өзіме мысалы қызық болды, мына құрақ бар ғой. Мен құрақты ешқашан елеген емеспін ой өрнек ретінде. Бір келіншектің шешесі қайтыс болды, мен ағасын танитын едім, сол шақырғаннан кейін бардым. Апалар қайтыс болған, қажылыққа барған кісі еді. Сөйтсем, кәдімгі дәптершесі деген, соны таратып жатыр. Сөйтсем, қартайған кемпір не істейді деген зергеді ғой. Мектепке барғандағы мен балаларды өнер үйретемін деген да. Енді кілем тоқу қымбат, бірақ құрақ тігу, бір нәрсе жаңа не дейді, киім тігу деген, тоқу деген қол өнер нәрсе үйретемін. Сонда жаңа көбінесе құрақ болған, қарасам ішінде 8 ба 9 атаулар тұр, кәдімгі. Тырна құрақ, баспалдақ құрақ дегенде, жібек деген сонда аттар тұр. Мен көзім ашылды, керекке теректеп құраққа ашылды. Кейін менде жалпы 45 па 47 ма құрақтың атауын жинадым. Мен соның 28-ін ғана таптым. Аты мен заты бірдейін. Бұл кітапта түгел тұр. Аналарын таба алмадым. Айтатын адам болмады. Құрақ тігетіндер бар, мен өзін сұраған кезде білеген тоқымыз атын білмейміз, немесе қарапайымды айтады сондай да. Ол ұмытылған нәрсе. Сонда құрақтың өзі де атаулар көп болған, түр-түрі болған. Сол малдан деген кезде ең бірінші малдан еді қошқар мүйіз. Баяғы анау мамонттың мүйізінен істеген бірінші сынық мүйізден шыққан қошқар мүйіз. Қазақтар көшпенді болады. Қазақ сақтар болады ғой жаңа. Сол сақтар не дейді, ат үйретеді ғой. Жабай ат үйреткеннен кейін бұрын су жағалап тұратын халықтар енді далаға шығады. Даланың ішінде бұлағы бар, даласы бар. Сөйтіп аң аулайды. Сөйтіп көшпенді біртіндеп көшпендіге айналады. Жаңада кешегі қазақтардың күні солардың ізін басқанды. Сол кезде қолдағы материалдың жасайды. Кез келген ойын материалға байланысты. Сонда ең арзан, ең көбі жүн болды да. Қойдың жүнінен неден жаңағы текеметтер шықты. Текеметтен ары қарай жаңағы тоқымас шықты. Сөйтіп көбейе береді жаңағы киімге, неге деген. Сол енді басты ойы ол қошқар мүйіз. Ол мына жерде тұр, доңғалақ келген жаңада. Мүйіздің аттары көп. Мына жерде сәл көзілдірігін мен білмей кеппін. Мысалы, аттар тұр, теке мүйіз, басқа мүйіз деп аттарын жаздым мына жерде. Осы мүйіздер, мен жинаған мүйіздер өші жерде тұр. Өші жерден бастап мүйізден қарапайымын апарып мына жерге жалғастырдым да. Сөйтіп мал, мына жерде малдың атаулары. Мал болғанда кейін өсімдікке қосады. Құмысқа бел, қарлығаш деп жаңа құстар кетеді. Мынау көк құс емес, көп құс деген мынау. Иә, көп құс. Жаңада мынау басқа ұрларда осынау ұзыннан тұрады қатар-қатарда жаңа. Сонда көктем келді, молшылық деген сөз ғой. Тек жазда болатын құстарына түйе. Сөйтіп әрқайсысына қатысты кейбір мына жерде мына итқұйрық деген ойы, оның нұсқалары көп. Формасына қарай қанша неғамен формасы сақтайды, соған қарай айта береді. Сол сияқты жарғанат деген көп. Мына түйе табан түрлері. Жаңа менікі не істеді? Мен қай жерден нені таптым, соны топтама кіргізу. Бір-біріне ұқсамайды, аты бір-біріне қатар қою. Мысалы, мен болашақта ғалымда ажыратар, бірақ менікі мынау бар екен, аты мынау екен. Соның бәрін жіктеп, жануардан әкелдімдаған жаңағы өсімдіктерге, құстарға, өсімдіктерге, сосын барып жаңағы гүлдерге кетеді, кейін айналып келген кезде. Мынау гүлдер, мынау келесі қалай болды сонда? Гүлдер, аттар тұр мына жерде. Орнаменты созданные по мотивам растительного мира деген да. Мынау екен. Өсімдіктерге қатысты. Өсімдіктер жаңағы да. Мына жерде мынау шаян құйрық. Жәндіктерге байланысты. Мына жәндіктер екен. Мына жәндіктер кетті. Аттар тұр. Орнаментные узоры, созданные по мотивам частей тела животных, птиц,
рыб, насекомых и самого человека. Мысалы, адамға да байланысты да, мынаның бәрі сол екен. Сосын өсімдіктер кетеді. Сосын мысалы бұл жерде шарт дейді ғой. Шарт болған кезде мынау 5 гүл, 6 гүл, 8 гүл кетеді ғой. Бұл жерде бөлінгеніне қарай аты кетеді да. Сабақтарына қарай 5 гүл, 4 гүл деген кете береді. Мысалы да. Кілемді оқыған адамдар ондай кейбір атаулар жақсы біледі. Сосын мына ой бір-біріне ұқсас. Мысалы, мен мына жерде оны келтіргем, бір қарап жіберейік. Қазір ашылып қалар, міне тұр, мысалы да. Бір қарағанда бірдей, мына үшеу бірдей көрінеді да. Мынау жаңағы сынық өкше дейді. Мына жердің өкшесін қарасаңыз кесілген. Мына жерде сүйір. Жаңа сыңар мүйіз дейді. Мынау сыңар жапырақ дейді. Мынау басы жапырақ сияқты да. Мынаның барлығы бір төрт құлақтың ою, әр жерде кездесетін түрлері. Мысалы, мынау балдақ деген ою. Мынау қос мүйіз екі басынан шығады. Мынау қатар-қатар болса, оны төртке қабаттасып жатыр. Мысалы да, содан шығады. Мына жерде мынау ғарыш, күн, жарты ай, толған ай, күннің нұры, жаңа туған ай гүл, мысалы да. Сөйтіп қатысына қарай кетеді, қос ай болып кетеді, қос айшық дейді, мысалы да. Сөйтіп кетеді. Кейбір оюлар құрама болады, мысалы сырға менен тарақ қосылады, мысалы құрама ою деп оны бөлек бергем. Кейбіреулер қатарынан ілмек дейді, түйреуіш дейді, мынау найзаның ұшы дейді. Былай қарасаң, мынау жаңа не ғой, ергенік нұсқа деген да. Мынау киіз үйдің сыртқы формасы, мынау есік тігінен мынау тұрған ергенік. Осыны бүйтіп аударған кезде ол ұзына-ұзына ауыл болады, мысалы да. Алашалардың ойылары. Осыны барлығы мен енді жинадым, мына киіз үйдің нұсқасы, мына құр киіз үй, мына кілемде бізде көп болады. Ұзынан болады. Айналдыра жаңағы киіз үй шығады осындай да. Мына енді бір жерге тоқылған түрі, мына шаңырағы. Сөйтіп, не қысам бұл жерде енді таусылмас. Шынайтын, мынаның көзілері. Сонда бізде оюдың тура осы кәдімгі графикалық сауатты түрде 1000-нан аса атауы бар. Атауы бар, түрі бар мысалы. Түрі бар, атауы. Мен жинағанда не деген байлық бұл? Үлкен байлық. Мен мұнаның бәрін сізге дейін бұны ешкім істемеген. Мына күйінде ешкім істемеген. Одан кейін мен қай оюлы барының мағынасы жоқ, бірақ мағынасын бәрін жинадым. Қошқар мүйіз нені білдіреді? Таға жаңа мүйіз нені білдіреді? Сосын сіздің зерттеуіңіздің тағы бір маңыздылығын айтып өтейін. Этнограф, тарихшы, сосын фольклорист, жазушы, ғалым адамдарымыз атын ғана жазып кетеді. Сосын ол өтпейді адамға. Өйткені суреті жоқ оның. Суреті жоқ. Ал сіздегі мына дүниенің құндылығы сол, суретін салып, оны графикалық кәдімгі сауаттандырып, атын жазып, тарихын жазып тұрсыз ғой қасына. Иә, сондай. Сондықтан сіздің еңбегіңіздің айтып отырмын, орны өте үлкен болып тұр біздің қазақ мәдениетінде. Бұл тек оюлары ғой. Иә. Оюлардан кейін туындайды ғой. Иә, енді өрнек болып кетеді бұл. Мынау кілем үстіне түскен күрделі өрнектер. Өрнектер, күрделі қарапайым. Кейбіреуін танып отырмын, иә. Танып отырсың. Кілем тоқығандар біледі. Сонда мысалы айтайын мына жерде. Су деген, айтпақшы мынау ит құйрық дедік қой. Ит құйрық болған кезде мынау ит құйрық. Қарапайым тазының құйрығы сияқты екі басынан тұрған. Мысалы да. Енді соны мына екі басы қазмойын. Мынау атбас. Мынау тырна тұмсық дейді да. Былай қараса негізінде бір ою жатыр. Сақтардан келе сақтың ойы, сақ заманынан тасыға шалып, ағашқа ойылып келе ою. Ол екі құстың басы стилизация сондай болған ғой. Содан жаңағы қазақтар оларды жіктеп әрқайсысы ат бере берген. Мысалы мен түсінікті болсын мына жерде суреттерін салып қойдым. Бірақ енді мойындау керек. Құр адам егер мына суретті көрмей былай қараса, түсіну сәл ауырлау бізге. Сіздер енді кәсіби мамандарсыз, ал енді сіз ашып тұрып көрсеткенсіз да бұны. Сондықтан өте құнды деп ойлаймын. Мынау енді кәдімгі соқырға таяқ ұстатқандай дүние. Мына мысалы малтан сабы сияқты ғой жаңағыда. Былай қарасаң, олар өздері ажыратады. Мынау сүлік дейді. Сүлік білесіз ғой не екен? Мысалы сүлік, бірақ оның формасы ит құйрыққа барады да. Сонда шеберлер пайдаланған кезде олардың басы қатпайды. Табиғат салып су салып жатыр. Элемент істеген кезде соның фактурасына, түріне қарай жаңағыда атын өзгерте салады да. Осымен ою оятын апаларымызды көрдік біздер.
сол кісілердің жаңағы текеметті дайындап алып, ыңғайлап алып, ешқандай бір өлшемсіз, басқасыз өздерінің бір өткір қайшылары бар. Сонымен қалай ойып, сосын оның текеметін салған кезінде менің бір байқайтыным үзілмейтін. Үзілмеуші еді. Сонда ол кісілер қаннан беріліп тұрмай, немесе солай үйренген ба, көздері танып тұрма. Шеберлік бала кезден істегеннен кейін қол қатаяды ғой, көз қатаяды, қол қатаяды. Бірақ енді қазақ трафареттер болды. Трафареттер істей береді. Ал жалпы шеберлер ішкі түсінігі болады. Мына Әбілхан Қастеев деген суретші болды, ойларды зерттеген. Сонымен қасында Әділхан көкем інісі бар, Камал деген, Камал кісі, ол кісіні көрдім. Жас еді, соған шәкірт етін жүрген көмектесі. Сол Камалға айтып берді. Шарапханаға башқан кезде бір ауылда айтады, Ташкент жоғында. Сол жерде ісмер кісі бар еді, соған барды дейді. Барсақ ауылдың сыртын төбеде отыр дейді. Бізді көрді, амандасты, бұрында барған, таныған. Ойы қалай істейді, ойы бұлай істейді. Соның қағазы алыптан, бүктеп, қашымен кесіп, жайып берді бір нәрсе. Үш бүктеттен оған ойыншық. Ойы оған ойыншық та жаңағы. Менің көзім дорбадай болды дейді. Кәдімгі адамның көзі. Мен қалай деймін ғой, сонда сызу деген жоқ. Қағаз көтке бүктеп, бір өлшем жоқ. Соны алаттан жайсаң ғана нақты ойы болады. Үзілмейтін. Үзілмеуші едім. Үзілмейді, жайылады, жалпаяды, кете береді. Мысалы, кіндік ойы деген бар. Кіндік ойы деген, мен басында атын кездестірем ғой. Кіндік ойы бар. Түсінбеймін, ешкімде жоқ кіндік ойы не екені да. Сосын бір күні екі дөңгелек ойы тауып алдым, кіндік ойы жазып бар. Сосын, кіндік ойы ортадан шыққан мынандай екен ғой, сол екеуін ұстап жүрдім. Кейін кіндік ойы таптым. Кіндік ойы Қытайдың бір кемпірі айтып берді. Ол деді, мына қағазды бүктейсіз деді. Сөйтіп кесесіз, кескен кезде кіндік ойы ортасы бір. Ортасы бір болғаннан кейін содан кіндік ойы кіндіктен тарайтындар дейді да. Жаңағы сонда алыс болмаса қадыр берген ғой, шатасатындар болады. Міне кіндік ойылар мысалы да. Міне ортасын көрдіңіз бе? Ортасынан шыға берді жан жаққа. Сонда аттар бүйтіп айтады. Мынау 4 бұрыш дейді. Кіндік ойы. Мынау 3 бұрыш. Тік бұрыш. 6 бұрыш. 8 бұрыш. 10 бұрыш. Сонда кіндік ойының формасына қарап аттарын қойып қойған. Сонда мына жерде кіндік ойы деп мен аттарын өзім жинағандарын беріп отырмын осыларды да. Мысалы, мүмкін одан да күрделісі бар шығар, дөңгелектер, табақ ойы дейді. Мына Әбілхан Қастеев, мынау оның эскиздерін таптым, кіндік ойын бүктеме түрден сызған ғой, өзінің ортақан. Тек қана бір бөлігін салады. Осы бөліктен мынау кейін шығады да. Мысалы, сонда үлкен кісілер оны істеп кетті. Біз оны таппай отырмыз. Қайдан, қалай деп та, Құдайдың құдіретімен оның бәрі ашылды, мен оның бәрін бердім. Сөйтіп 10 шақты ойын ат пайда болды. Ол направление, өз алдына бағыт, жаңа кіндік ойы. Содан мына Қарақалпақ деген туыстарымыз бар. Солардың ағаш ойы деген кітабын Савицкий деген кісі зерттеген. Сол бір 50-ші жылдардың басында жаңа шыққан, сол кітапты маған бір танысын берді. Сондай жазады. Олар трафарет істейді ғой. Трафарет істеген кезде ағаштан трафарет істейді, ағаш ойы үшін. Сөйтіп қағаздан ойғанды қазақтар істейді. Қазақтар кіндік ойы деп сол жерде жазылып кеткен мысалы да. Сонда қазақтың ойын ашу үшін Қарақалпақтың тарихын жазған кісінен табасың да. Көп нәрсе сол жақтан шығады. Менде түйенің басы бар еді, сарғайып қалған ескі бас. Оны енді кескен кезінде бір танысын сол жақтан әкеліп беретін болды. Маған бас керек деп едім, бір идея бар еді, жаңағы өзім суретшімін ғой, жаңағы соны әкеліп шыққанда машинасы бұзылып қалды, бір сәтке тұрып қалды, бас бұзылып кетті. Соны ереке ұят болды, бірақ енді әкелген осы еді деп жаңағы берді. Ана естеніп қалған бас, жиымайсың, шешем обал деді, қайтесің? Ағам үйіне апарып жер көміп тастадым. Содан 4-5 жылдан кейін қазған кезде тұғама таза сүйек әкеп қойдым. Сөйтіп жүргенде Олан деген досым келіп қалды. Сөйтсе ода төсек ағаш бар екен. Соны сүйектер түсіп қойған. Берші, ана сүйектерін осыдан кесіп қоямын. Бұл ескі дейді да, анаған жарасады. Ол сүйек қойдың, бұл да сүйек қой дейді. Ренген, мен қызғанамын. Ол жаңа қоймайды. Ақыры алып кетті. Бірақ бір қызығы жаңа Савицкий кітап маған берді, тапқан екен. Мына саған керек болады деп. Анан алып кетті. Сосын жаңа үйге келіп оқып отырмын ғой, сөйтсем ішінде жазу бар. Сүйектің екі түсі болады. Біреуі ақшыл сүйек болады, біреуі сап-сары сүйек болады.
уызындай жұмыртқаның уызы сап-сары болады. Соны жазған қарақалпақтар дейді, сүйек бояған кезде тарыс алады дейді. Тарыс алған кезде анау жаңағы уыздай сап-сары болып шығады деген да. Сонда біздікілер ұмытқан оны. Қарақалпақта істейтін, қазақта істейді ғой, бірге істейміз. Ұмытқаныңызды енді естіп отырмыз ғой мысалы. Иә. Жоқ, мен бір жерде білеміз сары сүйектердің болатынын. Жаңа содан мен звондаймын жаңа артынан, ойбай, ұлан бас не қылдың, үйде әкеп қойдым, тиме дедім. Сен кеше берген Саидтің кітабында қалай бояйтын тұр. Кәдімгі сүйекті алды, анау сөкті салып қайнатсаң сап-сары болды дедім. Қоя дейді, ана кітапты оқымайсың біз. Қаяқтан саған керекті әкелгенім ғой дейді да. Сондай қызықтар болады. Сондықтан қазақтың ойы өрнек зерттеген кезде қырғызды зерттеу керек, қарақалпақ зерттеу керек. Жан-жақты неғып шығады сондай. Енді бұл жерде мен бұны зерттедім ғой, зерттеген кезде мынау тұмар. Тұмардан шыққан ою. Соны мен үлгі ретінде беремін. Мынау үкаяқ, білесіз, иә? Үкаяқ мына жерде тура ішінде үкінің тырнақтары тұр. Кейін уақыт өткеннен кейін стерилизациясы ол формасы өзгертеді. Мынау бар менде мысалы. Мына үкаяқ, кім үкаяқ дейді? Мынадан туындаған. Өркен дейді мысалы. Міне, мынандай теңге жасаған, теңгелерін құрастырып, сонысына қарай оюлардың аттарын берген. Мына құрамалар. Мына тарақ, мына ит құйрық. Тарақпен жаңағы балдақ. Аты екі түрлі болды. Балдақ тарақ деген да сөйтіп кете береді. Мына торсық қарапайым ою. Мына қызық. Музейге бардым, Қастеевте ішінде жүрген музейде. Кілемді түсіндіріп жатыр. Апай сөйтіп мынаны көрсетті, мына түрін көріп тұрсыз ғой, түрін. Сөйтіп мынаны көрсеткен кезде айтады ғой, мынау тышқаныз дейді да жаңағы. Мен аузым ашылып қалды. Тышқаныз деген мынау ғой, мысалы да. Жаңа ұқсас, мына құсаяқ дейді мысалы да. Мынау бидай. Әрқайсының формасы өзіне ұқсас, бірақ формасы бірдей. Содан тышқанызға қатық бағанда, тышқанызды өз жерге кілегімен алады, ол бидай салады тоқшылық үшін. А тышқанызды зергерлер салады. Майда зат қой, майдаға кішкене ұрғаннан кейін тышқаныз болады да. Сонда ойдың аты қолданған жеріне қарай өтеді. Жаңа аты өзгеріп отырады да. Мысалы, сонда зергері бұны тышқаныз десе, кілемді оқыған бидай дейді. Сондай өзгерістер болады да, тілдің байлығы. Мысалы, мына жерге келген кезде мынау алқа ою, мынау қос алқа дейді да. Сосын алқа деген мынау өрнек, мынау сақтаулы. Бұны қарасыз мойынға асып қояды. Сіз сияқты әдемі келіншекті мойын алып жүреді. Мынаны ешқандай ұқсас жоқ. Сосын мен зерттедім. Сосын алқа деген кезде алқа мынау арабтың сөзінен алған, кеудені жабатын деген да. Ал мынау баяғы ою алқа, ол қалқан болған. Қалқалайды деген сөз да. Қалқан. Содан тіл өзгереді даған, қалқаннан алқа қалып қалған да. Мысалы, оны анықтайсың. Мынау шимай деген өте күрделі. Өте күрделі. Садық Қасимов кітабын жазған, бір жіппен жаңа орағытып, домалатып, ұра бересің, бірақ алыстан қарасаң 4 бұрыш болады, 3 бұрыш дөңгелек болады деген да, бірақ системасы анық емес. Мен оқыдым, қызықтым, бірақ көрмегенмін. Бірақ кейін мынаған ішіне кіріп кеткен кезде теректің біреуі болып суреттер келді, Шенников деген орыстың этнограф зерттеген. Сонда жаңағы мына кілем тұр. Қарасам жаңағы шимай ғой. Шимай. Жатқан. Сонда мынаны Садық Қасимов бұл көз көрген нәрсені жазып жатыр ғой. Біз көрмегенімізді құрып кетті да. Бірақ осы анықталып отыр да. Үйтіп мына оны тарихта жазсын. Былай мына түрі деп түсіндіресің, халық ұғынсын, білсін деп та. Иә. Мынау ирек. Адам өмірі тегіс емес, битіп келеді деген жаңағыдай. Мынау талқы. Сол екеуі де ұқсас қой, нағып екі түрлі дейміз. Содан маған түсінік келді. Мына сыртқы формасын айтып жатыр ғой. Ана қуыс ішінде қуыс та. Мына өз алдында өрнек. Бірді ме бірдей, бірақ аттар бөлек. Мысалы да, қазақтың қалған талқының түрі. Мына атбас деген. Мына біздің жақта күнгейде осындай белгілер көп болады. Осындай дөңгелектері, сосын жаңағы латын әс әріп сияқты болады да, жаңағы сөйтсем мынау деген атбас екен ғой. Мына істеген нәрселер атбастың үлгілері. Түсіндіңіз ба? Енді мына кітап шыққаннан кейін қолыма тиді, бір сурет мен түсіріп алдым. Онда атбасты бүгін ой емес деген, ода шебес деген, бірақ ана көрген адам басқа регионда істеген кезде біздің ойларды өзгертіп қазақша ойды ұрған ішіне да. Сонда жаңағы шебе-шебетін алып оны шыңдатады деген сөз. Ары қарай дамыта береді ғой енді өздері. Мына мысалы шытыра дейді. Мына түрі әртүрлі.
ана баспа ойы болады. Оны күмістен форманы алады дағы, баспаны дайындайды формасын. Сөйтіп жұқа темірді илегеннен кейін қояды күмісті, сөйтіп аны бұржады, бұрған кезде формасы шығады, сыртынан кесіп алады. Бұны шытыра дейді, оны сансыз түрлері. Салпыншақтың бәрі шытыралар, мысалы. Соның бір атауы бар, шын мәнісінде оның ішіндегі үлгісі мыңдаған да, кете береді. Одан кейін мысалы мынау өрнектегі мынау кәдімгі өзіміздің ауылдағы ергенегі жатқызып қойғаны мынау формасы, мынау киіз үй, мынау шығуы. Мынау салынатын түрі, жеке салынады, қабат салынады. Мен мына музейдің суретті алдым, кәдімгі салынып қойған мына киіз үй болып тұрды. Ауыл деген сөз ғой, қазақтың ауылы. Мен соған көзім жетінде шайнап беріп отырмын да. Жаңағы бізде енді рас, оны ешкім бұлай терең зерттемеген, мына мән мағыналары, оюлардың аты нені білдіреді, қасиеті. Мысалы, осы бөлімге кішкене тоқталып өтсеңіз, сіз бұрын білмеген, кездеспеген мынандай да болады екен ғой деген қандай түрін тауып алдыңыз? Мән мағынасы. Ол былай ғой, қалай айтсам, мен бала кезінде ол кітапты оқыдым, бірақ менде ешнәрсе қалған жоқ та. Қызық ретінде оқыдым, қалып қалды да. Ал енді зерттеген кезде ана түріне қарасындағы мағынасын көресің, сонда ішіндегі қалай ашқан не дегісі келгенін соны түсінесің да. Мына оюлардың бір астарлы мағынасы бар, бұл барына қатысы жоқ. Бірақ Европада картина салады ғой, сол сияқты бұрын істейтін ғой олардан. Барлық істемейді, бірақ шын шеберлік істейді ғой, мысалы, мынау мәуел бақ дейді да жаңағы. Сөйтіп мәуел бақ деп оны қараса ішінде алмасы, гүлі, несі көрінеді да, жаңағы идеясын салады. Көркемдеудің түрі да. Сондықтан мына оюларды салған кезде біздің аталарымыз, апаларымыз ол оюларға мән мағына берген. Жаңа сіз айттыңыз, ою үзілмейді дейсіз. Өркендеу, қошқардың мүйіздеу сияқты байлық көбейе берсін деген кете береді да. Ол идеясын берген сол арқылы да. Ол алаша несі кілемде түгелдей идея жоқ, бір қалыпты. Бірақ жеке-жеке оюлар барлық идеяны алып келеді да. Бұны бұрын сәукеле тоқитын ғой, тігетін, күмістен жасайтын, ою салатын. Сол туралы бес кітап деген бар еді, аты есіме шығып қалды арабшасы. Оны жазған кісі сода бар сәукелені тоқитын кезде. Қазір тозып кетті дейді, қазіргілер ақшасын қимайды, не қылмайды дейді. Бұрын дейді, сәукеле жасаған кезде дейді, оны шеберлер істейді ғой, тоқиды. Сонда әр нәрсесінде олар ойын саған дейді да, жаңағы балалар көп болсын, есейсін, бай болсын деген, соның барлығы идея ұстап тұрған ғой, соның негізінде жасалған да. Сонда жаңағы ана кісі бекерден бекер сәукеле кигізіп шығармаған десеңіз. Бекер емес та, жаңағы кейін бекерге айналды. Тозғаннан кейін шөберекке айналды сәукеле да, жаңағы қасабаға айналды деген сияқты да. Ана кісі жазады, қазір ондай істемейді, бірақ бұны сөйтіп істейтін дейді да. Сөйтіп мынанда бір орыс келді, мынаны төренің үйінен сәукеле сатып алды, соған 4 дәу маржан бір нәрсе деп бағасын ұрыз айтады да. Соны барлық кезде мән мағыналы болған да. Сондықтан мына атаулар, мен бұл барларын жинағаным ғой. Бұл жерде мен тек қана біреуін қостым, өзін тапқанды да. Ол ең соңында бар. Қазір көрейінші қай жерде. Жоқ, бұл жерден басқа жерде не? Тентек ойы деген атау бар. Оның түрі жоқ тентек ойдың. Ой пырмай. Тентек ойды маған бір домбыра қоятын жігіт айтып берді. Біз үйреткен ұстазымыз дейді, сызған ойып кетті. Мына тентек ойды неге сызын деп айтады дейді. Соның тентек ойы деген ойсыз сызылған нәрсе, мән мағынасыз, қопал нәрсенің тентек ойы дейді. Мен оны елдің аузынан жинап алдым да, мән мағынасына. Қалғанда мен кітаптардан, нелердің бәрін ағам мән мағынасына қарай. Ол қазақтың несін, тарихын көтере берсең, төбе деген, төбен көрмеген деген сөз бар ғой, қарыс бір қазақта. Ой, төбен көрмегір дейді. Мен Клара деген апайым болды, сол орыста төбен көрмегір дейді да, жаңағы. Өзі 4-ші қабатта тұрады. Соны бір күн шығатын кезде, апай дедім, сізде кішкентай бір айна бар ма дедім жаңағы. Не қыласың дедім, 3 қыз бар жаңағы, бар шығар. Сол бір айна тауып беріңізші, қазір керек дедім. Не қыласың дедім. Барды сөйтіп айнаны көрсетті. Мен айна бар дедім. Сіз қазір балконға шығып, мен далаға шығамын дедім да. Ол балконда тұр. Мен далаға шықтым. Ол төбеде, мен төбеде. Сосын Клара апай дедім. Бетің ашады, бүйтіп. Төбем көрін дедім. Сөйтсе ол мені ұрысып не қылды да. Ал шын мәнісінде бұрын сақтарда төбенің астына көмген ғой. Төбе болғанда төбесінің үстіне қорған
жинаған да. Төбең көрмегенде сен өлгеннен кейін төбең болмасын деген сөз. Сонда қазақтың архаик санасында төбенің мағынасы қалып қалған ғой, ұрыс ретінде қалып қалған да. Ал былайға төбең көрмеген не деген сөз біз түсінбейміз ғой. Не төбең бар сен көрмейтіндер. Былай түсіне бермейді. Ал ол болса міне сөйтіп мен соны дәлел ретінде сақ заманында кейінгі түрін келтіріп мына жерде әр ғасырда адамдардың төбе туралы Геродоттан бастап Шоқан Уәлихановтарға әкелдім. Сонда біздің кезде әбден тозған ғой, 19 ғасырда айтады, қазақтың кедейлері дейді түк болмағаннан кейін олар барынша үлкен төбе еді дейді. Сонша мағынан өзгерген да, бұрын төбе бүкіл дәстүр болған төбе үйі да. Хан болса үлкен төбе, сұлтан ба бек болса кішірек төбе, қарапайым тағы төбе, сол төбелер болған да. Жаңағы сөйтіп мен архаикасын алып келдім. Біз терең қарауымыз керек та. Жаңағы сосын мына текемет, мына мен жеке коллекциямда. Иә. Мен бұл бір кісіден көрдім. Қазір бір өз алдын айтайын деп тұрмын, сіздің коллекцияңыздың өзі бір музей ғой деп. Музей емес, музейше дейді жаңа. Сонда осы маған сатқан келіншек, ол суретші. Мынау текемет. Текемет. Осындай-ақ текемет. Мына ұзындығы осындай, ені сәл кеңдеуді мысалы да. Сәл ұзындау болу мүмкін жаңа. Мынаның барлық өте майда жіппен істеген. Ойлардың арасында майдамен айналдырып шыққанда, былай қараған кезде кесте сияқты істеген жерлері бар да. Бұны адайдың келіншегін істеген, сондан мағынасы не деген кезде адам өмірі төбемен өлшенеді. 12 жас бір төбе, 13-ке қарағанда 25 жастан екінші төбе, үшінші төбе. Мынау төбелерім, мен көрген төбелерім деген ғой. Мен шықтым, түстім деп түсіндіріп берген. Сонда ана адайдың келіншегінде сол архаик информацияны сатып берген кісі ғой. Ол енді мен айтам, ол өте дәулетті болған кісі деймін. Дәулет дегенде ол ақша жаратқан жоқпын. Қиналған сатты ғой мынаны да. Бірақ рухының дәулетін айтып жатыр. Мына жерде қызы Нұржамалдың сөз теріс қой. Сонда мына істеп жатқан кезде қызы жазайыншы деді, атын жаза сал деген. Сонда үстіне жазады ғой, бастығын теріс шығып қалады. Иә. Оны шешесі бөліп тұр ғой. Сен сал деген. Сол керісінше тұр да. Жаңағы ал өзін істеген майдасын көрген кезде текеметтің бетінде құрақ ойы салды деген мысалы осы жерде бәрі жиналып тұр ғой. Тағы төбе мынау сіздің айтқан ойыңыз үзілмейтін. Содан бұл маған егес сатпады бұны да. Бірақ мен түсіріп алдым. Содан бірнеше жылдан кейін мен танысым жаңа советский кітапта келген. Сол бұмен танысқа барып көрген ғой, сатып алғанда бір күні маған әкелді. Сені арманың мін. Мына текемеден сізде бар ғой. Менде сол сыйлады да. Өзі егес бермеді. Сосын ана келіншек бір күн келіскенде айтып қалды. Ереке обал болды, мен оны сатшы бердім, не дейді да. Уайымдама мен де дедім де жаңа жеңсе ғой. Жетеміз жаңа болған. Мына өте қасына айқас деген бөлек тұр. Мына айқасқа арнаған. Айқас деген крест. Қазақ мына міне жүзіктерінде, білезіктерде, кесенелерде, мына аяқ қаптың ортасында мына келіншектің сәукелесін көріп түгел айқас. Бәрі айқаста қатар жүздегі айқас тұр да. Сода маған қызық қой, мен зерттеп жатырмын. Нағып өнерде айқасы бар, ал тізімде жоқ. Мен оны атын балаларға қосымша оқу ретінде қазақтың қолөнеріндегі кітапша жаңа да СССР кезінде шыққан, соның ішінде айқас жазу тұр екен. Содан таптым да. Бірақ мен білем ғой, төрт құбылаң сай болсын деген. Төрт құбылаң сай болсын деген, дүниенің төрт жағасы деген құбыла сияқты болсын деген ғой, мысалы, бақытты бол деген да. Оны қазіргі айтады, бұл түркілердің таңбасы, крестпен жүрген деп қазір сонда идея бар да. Көбісі сөйтіп айтады. Анау бақ заман дейді да. Ол нағып кетті дейсің ғой. Оның кеткені мәңгі еш нәрсе жоқ, бәрі өзгеріп отырады. Сонда ол ешқандай крест емес, ол айқас. Қазақша аты айқас қой. Айқас. Орысша крест болады да. Содан жаңағы менің айтайын дегенім жаңағы христиандарға қатысты крест емес. Жоқ, орыстар келеді ғой. Орыстар келеді. Әр орыстың мойнында крест бар. Бірінші крест мойнында көрінеді. Сосын олар деревня салады. Ауыл салмайды, деревня салады. Деревня салғаннан кейін міндетті түрде ортасына мешіт салады. Мешіттің басында крест тұрады. Сосын ол осы өледі. Еркек әйел бір өлейін көмеді ғой, басына крест қояды. Соның басында қазақтар орыстың екпінін көрген кезде ол жақсы жерлерін тартып алады, күшейеді, не қылады. Орысты
Бұдан кейін ең бастысы діні бөлек қой, кәпір олар біздің түсінігімізше. Содан жаңа крест қазаққа қарсы шықты. Түсінігіне да, сөйтіп қазақтың ойынан кетті. Әйтпесем бұрын қазақта төрт құбылаң сай болсынан бөлек, мысалы Шоқан Уәлихан жазады. Қазақ баласы төс көрсе дейді, жаңа төсті бірден крест жасайды. Бетін сипайды. Сонда нақ крест жасайды, біз білмейміз ғой оны, мысалы да. Олай несі жасайтын сипаттаған. Сосын бақсы дейді, жынды қуалайды дейді. Жын жер кіріп кетсе, сол кірген жеріне крест сатты дейді, сөйтіп бастайды дейді, шықпасын деп. Сонда крест қазақтың дүние танымында болған нәрсе. Ол тек қана жақсы жағынан емес, теріс жағынан болған. Жаңағы бақсының жын қуалаған сияқты қазақта қазанның бір несі қасқа жазасы дейді. Мына жерден алады да адам тілет пышақпен, желкесіне түсіреді. Бастың. Сөйтіп мына жағын жаған алады да мына жағына түсіреді. Крест сатады да. Ешқашан кетпейді. Қай жерінен қарасаң тілінген жерін көресің. Ондай адам ешкіммен араласпайды. Ол адам адам өлтіруші, әке-шешесін ұрған, боқтаған, сұмырайдың сұмырайы ғой. Содан елден бездіретін кезде атқа теріс мінгізеді, аттың құйрығын кеседі, алдымен нені салады таңбаны, сөйтіп аттың құйрығын айда жібереді, безіп жібереді. Ол еш жаққа сие алмайды. Мысалы туғандар не қылды, ал бөтендер болса көреді де, мына жаман адам екен, сұмырай екен жолынбайды да. Сонда крест басында тұрғанда. Ойлаңыз. Сол сияқты он мына мағына салыстырма ретінде мен бәрін ашып көрсеттім. Біз айқастан біздің безудің қажеті жоқ, бірақ қайтаруымыз екіталай. Бірақ бар да. Сосын ана қазақтың... Сіз өте жақсы. Бұл бір көп, әсіресе келіншектердің әшекейге өте әуес келіншектерге бір жақсы бір түсінік бердіңіз деп ойлаймын қазір. Сол арқылы аштым да. Бұл еңбек болды өз алдына да. Енді соған келіп тірелді. Мен әдейі істеген жоқпын. Жаңағы сөйтіп мына кесе төгеді, мына жерде мен не деді берді, су деген. Бұларда көп мына жерде. Мына бәрі сулар. Су. Мен ойладым, мен түгелденбеген су қалмаған сияқты. Ол сулардың болған себебі, мына текемет жаңа басқан кезде, сосын крем тоққан кезде ортасы болады, көл дейді жаңа. Сосын екі шеті болады, айналдырма жеңі да, мысалы. Арасын жіпті бөледі ғой, сол жіпті су дейді. Су дейді, иә. Соның түрі болады да. Қазір мысалы құрақ көрпені тіккенде де суын дұрыста, су дұрыс тұрма деп сөйлейді мысалы. Соның суында түрлері болған. Мынау солардың түрлері мысалы да. Сосын қазақтың ой өрнектердің ерекше көбейген себебі аттарының. Мына орыстар келгеннен кейін қазақ орыспен араласты ғой. Орыстарда мануфактура болды. Фабрика, заводтар, ине шығарады, жіп шығарады, түр-түрінде. Сөйтіп қазақтың несі арзан материалға толып қалды. Содан тоқымашылық өршіді. Содан өсімдіктердің саны әлдеқайда көбейіп кетті. Мен мынаның құрамасын, атын бәрін үлгісін келтірдім. Мынау ірі өрнектер, кілем ортасына түсетін ірі өрнектер. Мына көп су салынған жер. Соны көрсін, білсін, танысын. Мынау жұлдыз, мынау табақ дейді. Бізде қазір дөңгелек ою дейді, төрт бұрышы ою дейді. Үш бұрышы ой дейді, оның бәрі дұрыс емес. Дұрыс емес деген себебім, ол қателік емес, дұрыс емес деп айтқан себебім, қазақ оқи бастады ғой. Мектеп салынды, геометрия, математика пайда болды. Сол кезде ана геометрия формула пайда болады ғой, соны орысша квадрат демейді, қазақша жазады. Треугольник демейді, қазақша жазады. Круг демейді, сөйтіп жаңағы дөңгелек кетті аттары. Үш бұрыш, төрт бұрыш. Геометриялық терминдер қазір ауысып, жаңа ой өрнекке ауысып кетті да. Ал шын мәнісінде қазақтың бұрынғы атаулары бар. Табақ деген ол дөңгелек табақ дейді. Шаршы деген төрт бұрыш болады, тік бұрыш болады. Үшкіл деген үш бұрыш болады. Мен соның бәрін мына жерде келтірдім. Мына шын аты, мына өзгерген аты. Оның себебін келтірдім, түсіндірдім. Нағып біз ауысқанымызда жаңағы. Енді мыналардың аттары болады. Өрнектердің аттарының түрлеріне қарай аттарын бергендерім да. Ішінде өзгере береді, бірақ жалпы формасы сақталады да. Сөзіңіз аузыңызда мына біртіндеп жүйелеп айтып келе жатырсыз ғой. Қазір өзіңіз білесіз, енді дұрыс қой қазақтың шапан кигені. Бірақ енді қазақтың шапандарының бәрін қазіргі сапасын, енді матасы таза болса да кейде обалсынасың. Оюларына келген уақытта
енді қарын ашып жататын тұс бар. Сол өзім ойлаймын, қазақтың шапан тігетін немесе қазақтың ою өрнектерін салғысы келетін киімдерге, дизайнер болсын, басқа болсын да, ол кісілерге мына сіздің кітабыңыз енді оқулық сияқты болатын болды. Менің ойымша барлық өрнекпен, сосын кейін дизайн, бүгінгі тілмен айтқанда айналысатын адамдар жайлап болса да, біртіндеп болса да, сауаттылыққа көшу керек. Осы сияқты. Осы арқылы үйренеді да. Ол мақсат сонда қойылған. Мін тағы сулар кетті. Мына жіңішке сулар болса, жаңа көгендеріңізді, сызықша, мынау ірі қойыланғандары да. Бірақ бұлар су мағынасы болатын дейді да. Сосын жеңге келеді. Шет ою дейді, дұрысы жең ою да. Мін. Бұл жерде аттары мен түрлері. Су, жең, барлығын естіп өстік мысалы ауылда, апаларымыздан. Олар істейді, айтады, сіз естейсіз. Сосын сіз айтпақшы, ол кісілер үнемі қасымызда жүретіндей, ол не, мынау қай кезде деп сұрамай, атын айтпай қалғанбыз ғой. Сіз айтқан соң кеше кітабыңызды қарап отырып, бәрі есіме түсіп жатыр. Мен өзім аштым ғой, бұны амал жоқ. Ал бұлай қарасаңыз, біз ұмытып кеткенбіз. Көп нәрсе Қытайдан келді, Қытайдың қазақтарынан келді. Сырмақ өнері деген кітап шықты. 4 кітап еді, біреу сырмақ өнері. Қарасам, іші толған ірі ғой, жеңде нелер бар да. Өте білетін адам жазған да. Аттардың бәрі содан бізде жоқ еді ол. Оның үстіне ол кісілер ары қарай дамытқан деп тұрсыз ғой. Мен бір жерде оның кезек келеді, жиек мысалы да. Жиектің де аттары бар. Жай жиек, қос жиек, сосын қармақ жиек, ине жиек, сода аты кете береді да. Мына түстер, аттары бар түстер мысалы да. Атымен мына 4-еуін мен тапқанымда, бұдан да басқасы бар шығар, оны білмедім, бірақ мен тапқаным осы. Тапқаныңыз осы. Бұл жерде не таптым, соны бердім ғой. Мынау жалпы суретшілердің, шеберлердің ойдан тудырып ат бергендер. Қайырма деген сияқты ат береді да. Өзінің жеке тұң ат берген сол үлгілер. Дамыған түрі кейінгі де? Кейінгі дамыған атаулар. 40-шы жыл, 50-шы жылдарда мысалы, кітапта бар мысалы. Кім? Қожықов деген кісі болды ғой, Қоңырлы Қожықов. Қоңырлыжанның кемпірі, әйел Лаура ма, аты сол кісіден қағадына оюлар, сол бірінші оюларын алдында аттарын жазып қойған мысалы. Мен ілінген үшін бәрін жинадым ғой жаңағы. Мынау мысалы өзбектің шеберінен алдым. Мынаны Жұлдызды аспан деген аты бар. Мен бұны берген себебім, бізде не ғой, көркемдік қасиет жоқ деп өз алдына деген айтады да жаңағы. Ал мен мынаны ескі 1920 жылдарда салынған сурет жазылған, Жұлдызды айды өзбек салған деп жазып қойған да. Мына Рындин деген орыс Қырғызстанда болып шеберлермен жұмыс істеген, сөйтіп ол кітап шығарған, ойлы аттар деп. Сөйтіп ол орысша повествователь дейді да, баяндама өрнектер деген ғой. Оны енді әбден таптады ғалымдар да. Қуып кетті, ойдан шығарды, ойлар баяндама болмайды деген не сияқты. Ол бір өзі суретші болса, ол академик болғанда жазған жоқ. Ол өзі қырғыздар көрді, мәдениетіне ғашық болды, содан жазып алды. Ол көрген, білген, дайындады деген. Кітабын көрмеген, қайтыс болып кеткен жаңа. Соны енді мен өзім айтыстым ол үшін талай деймін да. Өзбекстанда ой, не деп жаңа ғалымда айтады, сен де ұқсаңдаршы деймін. Сонда мысалы мына ойы тұр ғой. Сиыр талаған жолбарыс деген, соны анализін берген да, мен содан алып көрсеттім. Рындиндікі да. Оның барлығы онда емес, ішінде кездеседі онда нәрсе. Адам бас өткен екен, адам сөйтіп салады. Ол шебер оны еріктен істеген жоқ, оның түсінігі сол. Ол арыстали дейсің ба, халық дейсің ба, ол өзінің өмір сүріп жатыр, өзінше айтып жатыр да. Потанин айтқан бар, қазақтың киіз үйіне кірсең картина галерея деген да. Сол сияқты мынау соны несі, мен терең бойлаған жоқ, бірақ мен оны қорқып сөйледім. Енді бізде бірінші өлік жамандамай жаңағыда, оның еңбегін жамандап жатыр ғой. Бірақ мен күйдім, қалай высокомерное отношение деген болады ғой. Сен көрсейші, кіріп көр, шығып көр. Мен бір өзбектің ғалыммен айтыстым, Умай деген ойы бар. Умай деген ойды оны Медоев деген ғалым өтті бізді Қазақстанда. Сол Петроглифы Қазақстан деген кітабында адам бет салынған үш бұрыштан үшеуі басында тұр да. Сөйтіп Умайдың бейнесі деген. Содан барлық адам оны Умай дейді. Бірақ кейіндер естім, бір адам қарсы шығады деген. Мен соны жоққа шығардым, Умай емес деген. Тәңір,
ұмай, жер, су деген бар ғой. Нақ соншама Құдай деген кезде ұмайдың суреті бар, аналардың суреттері жоқ та. Иә. Болмайды ғой дедім. Сөйтіп жүргенде рендиде мен жаңа ұмайды таптым. Ол кілемнің суретін саған, екі басында құс сияқты екі белгі бар да, соны ұмай деген да. Оған сенесің, себебі ұмай 6 ай әлі бар. Ол балаларды туған нәсілет қорғайтын жаңа, соны құс сияқты келсетуге болады. Ұшып келіп қорғайды деген сияқты да. Таза құс емес, бірақ келеді соған да. Соны біраз айтыстым. Ол өзінікінде қалды, бірақ мен айтарымды айттым, шынымды айтайын да. Сөйтіп соның суретін бәрін келтірдім, осытап мен оны түсіндірдім. Қырғыз бен қазақ жақын ғой. Қазақта ұмай деген аттар бар. Мысалы да, мына Қастеев музейінде кілемдерде ұмай деген кісі тоқаннан атып тұр. Ұмай мынандай деген тұр да. Мысалы да, ол енді архаик қой, ол ұмытылды, бірақ бізде қалмай Қырғызда қалды да. Сол арқылы біз аша аламыз. Біздің бәрі бірдей ғой. Бәрі сөзіміз, түсінігіміз бірдей екенін. Мына белдемше деген бар ғой, білесіз ғой, белдемше деген әйелдердің орап алады белі бар. Мысалы біз Қырғыздікі дейміз да. Әлкей Марғұлан ағамыз соның архивінен менде 3 папка бар, қолыма тиген. Зерттеген кезде қызынан алдым да, жаңа сізге керек болады деп. Сонда 2 қазақ тұр. Мына Алматы Төгінегі Кеген аудан дейміз ба, енді аты жоқ мен. Бірақ аттарын бәрін бердім, мына суреті бар. Бір көрсетіп берейін, оңай әңгіме емес, ғылым ғой қанша дегенмен. Сол үшін міне мына 2 келіншек, мына қазақ, ол аттарын жазып қойған, мынандай аудан аты жөні Бибігүл бір нәрсе деген сияқты, сол ораған несінен жайып түсірген бәрі тұр. Сонда қазақ пен қырғыз қатар отыр ғой, сонда қырғыздың қазақ таққан, қазақтың қырғыз таққан, бір-біріне елес болады да. Ал этнографияда ол тағады ма, бір адам емес, бір ауыл тағады, бірнеше ауыл таққаннан кейін ол қазақтың бір бөлігі ретінде қарастырылады да. А кімнің несімен елеуіме келді, ол екінші мәселе. Мына Маңғыстауға бассаңыз, ол жақта Құлпытастада ненің қызғалдақтың ойы көп салынады да. Қызғалдақ түркіменде де аямай салады. Ең көп соларда. Бізде де бар. Бірақ бізде сол жақта бар. Неге? Адайларың недерін аралас болды ғой. Қыз алып қашады, қыз береді, жаңа несі бар. Содан бір-біріне үйлеседі. Әркім өзінше жасайды да, жаңа бізде ол кем, неге біз онымен араласқан жоқпыз да. Немесе Дебіске кілем деген бар. Дебіске деген да. Дебіске деген девушка деген сөз. Ол мына Шығыс Қазақстанда Оспен қатар орнаған кейін, отырғаннан кейін қазақтар қыздың жасауын соны дайындаған Дебіске деп атаған да. Енді сізбенен бұл турасында мына кітаптың төңірегінде ұзақ отырсақ, өте керемет, ол әңгіме болады. Мына бір бет туралы бір айшықтап айтып жіберіңізші. Біздің ой өрнекті, әшекейді жақсы көретін қыздар үшін. Екі нәрсе, мына әшекейлер, мына қазақ әшекейлер. Мынау туралы осы бір дүниені айтып жіберіңізші. Қазір айтайын, мысалы, бұрын білезіктер екеуі жасалынатын. Қос болады, 2 қолға жасайтын да. Дәстүрлі кезде 2 қолға жасайтын. Кейін біреуде қалады, не қалады, жаңа сақталуды. Бірақ байқасаңыз, біздің орталық музейде қосынан тұрады. Иә, қос болады. Сосын сақинасы болады деген, мынау тұмарлар. Мынау енді қазақтың тоза бастаған кезде жұпынылайды. Азаяды. Мынау жұпынылары. Мына жұпыны, мына жерде чеканкасы, ұрады, несі, сонда нәледі. Талдағандарым ғой. Сіздің сұратқаныңыз мынау 2 ерекше дүние. Бұл екеуі қазір неде, Америка, ақш дейміз ғой. Ақшта ММ дейді. Метрополитен музейім деген бар да. Сол жерде шығыстану бөлімдері бар. Осы 2 зат сол жерде сақтаулы. Бұл заттарды Ерлі Зайыпты Бранд ба, ұмытпасам, жаңағы енді керек адам кітаптың тауып алады, оны келтіргем. Солар мына соғыстан кейін сол жақта қызмет жасап, түркіменде зат жинаған. Түркіменмен қатар бір шама қазақтікі бар, санаулы ауғандікі бар, мысалы қазақтікі бір 10 шақты дүние бар шығар, мысалы да. О жаққа неден Маңғыстаудың қазақтары қашты ғой, біраз қазақтар тұрады. Мен олардың біз психологиясында таныған, телевизордан байқап қаласын, молаға деген көзқарас қазақта қасиетті ғой, саусағын шошайтпа деген сияқты. О жақта үстімен жүре беретін оларды. Бала секіріп ойнайды, үлкендер қарамайды да, ол өліп деп қарайды. Бізде ондай емес. Мысалы да, соған тартысты бір телевизордан көрсетіп қалды. Қазақтар, қазақ ел ішінде жазған ғой. Біз келгеннен бері бір өзі біздің молаларымыз бар еді дейді, соны бұзып сауда кентін жасамақшы дейді. Соны біз тықнамайды келіп араласыңыз деді. Соны қазақ елші келеді, әмірмен киеседі, бізде әмір дейді ғой. Киеседі, сөйтсе қалай дейді, ол өрік қой дейді бізден. Сөйтіп ана түсірген кісіге риза болдым.
басылатып өскен. Иран дейміз ғой, Иранда өскен балалар, кісілер секіріп ойнап жүр кәдімгі жаңағы да. Бізде ондай жоқ қой жаңағы. Егер де сіздерде өлікке деген қайтыс болған адам қасиеті ірі болса, біз тимейміз деген ғой, жата берсін деген да. Сөйтіп қалдырған да. Сөйтіп осы заттар сол жақтағы қазақтардың қашқанда байлар қашты ғой. Кедей де қашты, Ортақол қашты, байлар да болды. Сол байлардан қалған шәугім бар. Жаңа күмістен жасалған аузы құстың басы, жыланның тұтқасы жыланнан істеген деген да. Осы екі мен көрген кезде енді қызғандым, түркмендер дедім, оқысам қазақ деген тұр. Басын ұстадым. Осы екеуі жеңсе деген аты тұр да. Жеңсе. Жеңсе. Келдейдің көйлегін жеңсе дейді ғой мысалы. Сонда жеңсе сияқты тақтым ғой. Енді бұл жерде мен айтпаймын қазақтың бір қасиетінен туған деп. Бұл нәрселер 20 ғасырдың басында істелінген ғой. Бір байлықтың, сосын біздер қазақтар Европаны көрді, орысты көрді, біз жақында болдық қой да. Сондықтан адам бір нәрсені кеңейді, дамиды. Оны көшіру емес. Әсіресе шеберлер. Шеберлер да, оны кеңітеді деген сияқты. Нағып бүгір Қазақстанда жоқ, нағып о жақта бар, себебі ана жақында болды да. Сонда брандтар ұмытпасам жазады жаңағы. Түркмендердің күмістерін қарасаң, заттарын дейді. Ірі, салмақты, алтын, көзі, добалдай көрінеді дейді да. Қазақтардың көзсеңіз дейді, әйелдің сұлулығын көрсетеді. Қазақтың шеберлері әйелдің сұлулығын көрсетуін сонда істеген дейді. Мына нәрселер әйелдің сұлулығын ашады, көрсетеді. Мен көргеннен қашықпын, әлгінге қашық, сіздің ашқаныңыз бекер емес та. Мынаны қазір істесең, қазіргі істеген адам істейді деп ойлайсың да. Ультра современный нәрселер да. Мен мынаны көрген кезде ойладым, мына кітапты, мына үлгіні бір шетелдің дизайнерлері көрсе, алып кетеді ау сол күйі, былай қарасаңыз. Оларды бірінші болған ғой. Бұл өзінше болған да. Қазақ өзінікін әкелген да. Бұны тек қана тойда неде киеді ғой. Мына байқасаңыз. Мыналар ірі болады. Сіздің қолыңызды салбырап, неге? Тоны сыртынан, шапан сыртынан киген ғой. Сондай түсінік бар да. Мысалы, бұларды да сондай бір тойда мәселе кигізеді. Тек қана слаң көрсету үшін. Мысалы, мынаның ішінде қауырсын тағу деген көргесіз ба? Бір бөлігі бір қауырсын тағатын да. Сол жерде мен сізге бір шапанға ма? Иә, көрдік. Ол да бір керемет дүние. Бірақ мына жерде аты жөні бар оның. Елизавета Михайловна деген кісі берді. Мен ана шапанда сұрадым, Ералы, бұлар өзбектікі ғой деді да. Не қыласың деді. Мен саған бізде қазақша деп таза қазақтікі берейін деді тағым. Бір көйлек берді, бір шапан берді. Мына Аққудың Үлпіл деген ағамда істеген. Шоқан Уәлихановтың қарындасы киген. Содан киген. Ал мынау бір байдың жаңағы бәйбішесінікі де сақтап қойған. Мынаның барлық қорғасын, қырғауылдың мойны әдемі жерленген. Соның бәрін жинап тіккен ғой. Астары, сыртында емес, астарында ғой. Енді ойлаңыз, жаңа түркменді айттым ғой, сыртына мақтауын деген. Енді қазақтың жаңа әйелге жатыр, қарасаң сыртында Қытайдың матасы әдемі ғой. Жалпы түгел қырғауыл болсын, ауыл құлайды ғой. Шок болады. Сыртында көшетін болса, бірден бажырап қалады. Мен тек қана ашылғанда көресің, қолын көтергенде көресің деген да. Себебі ол сұлулықтың серілігі де. Сол бізде болған. Мына Айгүл деген келіншек бар, зерт оқитын. Онымен біраз сөз Айжан. Онымен біраз сөз келіп қалдым. Ол зерді ойлап тапқан Пакистанда істейді, Индияда істейді де, жаңағы соны тоқу сол жақтан шыққан, дамыған. Ол бұхарлар алтын тіккен деп көп мақтанады ғой жаңағы. Мен өзім зерттемеген, бірақ маған айтты, оларда зер жоқ қой дейді, филигрань дейді ғой, ол жоқ дейді. Оларда тек жіппен тоқиды дейді да, а бізде зер бар дейді. Соны біз Пакистанда алып дедім, жоқ дедім. Орыстан алған деді. Қоя дейді Орыстан. Өзі айтты, Петр Первый кезінде Англиядан алады ғой, қымбат деп цех аштырып, завод аштырғанда сол шығарады. Петр Первыйдың кезінен бастап. Завод салынған, филигрань шығады. Филигрань деген шынжыр сияқты дөңгелек пружина ғой. Пружина ішіне ине тығып тартады да. Оның қулығы маркеттен шығарасын тартасың, сол кезде шығатын кіретін жерінде ол сәл жоғалып қалады. Соны тоқитын кезде өзі айтады, шәкірттер, 10 шәкірт келсе, біреу ілсе мақұл дейсің. Анан попаданиесін ұстау қиын да. Біреу іліп кетеді. Көбісі бір ай дегенде сәл уже келе бастайды дейді да. Соның қиындығы бар. Сол біз
өзбек алмаған, Бұхарада шеберді алмаған біз деген бір қатысы жоқ деймін жаңағы. Орыстан алған да. Дейді, орыстан істеген. Сонымен ол орыстан болып шықты ма? Орыстікі. Бірақ тігу қазақта тоқиды ғой. Орыстан асыл дүйен ғой, алады да. Орыстан офицерлер, полковниктер бәрінде сол алтын тіккен ғой. Қаншама ғасыр сақталынған ол дәстүр. Сосын ана мұраққа тігеді, киімге тігеді. Соларға біз жақынбызды, билегендемізді соны тіген. Сөйтіп мен өзім кітабымда анада бару керек, анасында. Сонда жаңағы оюларды орыстардан копия жасаған ғой. Сонда еліктеушілікті сол ұсау үшін жасағанда қазақылары бар. Бірақ оларға да мынандай кескілескендер де бар мысалы да, орысқа елізбе сағанда. Ол өнер деген екен, ары кетеді, бері кетеді. Иә, оны менікі қазақтікі деу шарт емес сияқты маған. Соны көрсеттім. Енді ол біз не қып қалды енді іште миы қабылдады. Сенің кірмей қалды. Басын иіп қойды, қайтеді деген сияқты. Тек қана осы қазақтікі және бұл дәстүр тек менде деп жүр ғой ол кісі. Жоқ, сояқтан алып келген, соны мен өркендеттім айтады ғой. Бірақ шыққан жер Пакистан. Шықса шығыпты деймін да, бірақ ол дамиды ғой. Мәселе содан. Иә. Бұл жердегі, мысалы, біздегі де мақсат, осы үлкен ғалымдар, бәрі біздікі деуден қашу. Ортақ, адамзатқа ортақ дүниелер ғой көбісі. Өзінше жасайды, пайдаланады. Сосын кейін тағы да бір әңгіме сізге қойылатын үлкен сұрағымыздың бір саласы киіз үйге қатысты. Киіз үйді тағы да сол этнографтарымыз, суретшілеріміз, тарихшыларымыз, әдебиетшілеріміз тұрғысында басы бүтін дүние жоқ екен. Ол енді сіз мен презентацияға қатысқан шығарсыз деймін да. Жоқ. Мен әзілдеп айтып отырмын ғой. Мен айтып отқан себебім киіз үй деп жатсыз ғой. Мына кітаптың кіріспесінде ең басында мен киіз үйден бастаған едім. Мына тұр ғой, киіз үйлерді. Иә. Мына жаққа кішкене қысқартып сақ ұғымдарды бердім ғой. Сосын өзім келген кезде, қазаққа ауысатын кезде киіз үй, мысалы да, тігілуі, есігі, сосын сурет, сосын сипаттамасы, шаңырақ, сосын жаңа мына түрлі түсті тапқандар мына ескілерін келтіргенім да, жаңа көп емес. Сосын олар мынау ескеріп қоятын не дейтін аты? Көзін жетім аты не? Құсмұрын. Еңсе. Мына еңсе. Түркменде керемет дамыған еңсе да. Олардың киіз үйінде қабат-қабат, жалпақ, түрі көп болады да. Мен ешкімде байқаған жоқпын. Бірақ мына затты маған ұлан сыйлады. Сенде болсыншы деді да, жаңағы. Бұл сізде бар ма мына еңсе? Музейге сыйладым, мен музейге сыйлап жібердім. Қожа Ахмет Яссауидің музейі ашылады деп соған сыйладым, ұмытпасам да. Еңсе, бірақ түсіріп алдым бәрін. Мына құсмұрын деген. Құсмұрын мына көрдіңіз сыртында іріліп тұр. Иә. Маңдайға іледі, немесе шетіне іледі да. Көз тимесін әсемдік деген да. Мына екі құсмұрын, мынау да менде. Содан да менің ойым мынадай болды ғой. Махамбеттің өлеңі бар, еңсесі мол Ақ-Орда деген сөзі бар ғой. Еңсесі биік Ақ-Орда. Еңсесі биік Ақ-Орда, сонда жаңағы өлеңіне қосып отыр, ол оны ойнап қосып отыр да. Сонда сол кезде киіз үй еңсесі болған да. Ол есік емес, еңсе. Еңсесі биік Ақ-Орда, қандай сурет былай қарасаңыз. Мына ғой еңсе ғой мынау. Іліп қоясың да. Мына тоқыма, мына тігіс аралас да. 2-3 бөліктен жасаған. Сонда маған ойыма келді ғой, біз ұмытқанбыз, бізде қалып қалған да, түркменде сатып қалған. Түріміз бір деген да. Сөйтіп, маған шейін мен ішеді көрген жоқпын. Мен мына кітапта бірінші еңседі беріп отырмын, ана өлеңді беріп отырмын, бізде болған деп та, ұмытылған деп. Мүмкін Маңғыстау, басам Ақтаудың музейінде ма бар шығар. Мысалы, білмеуді мүмкін жиналып жатыр. Сондай да. Еңсе болған. Содан енді еңсесі биік Ақ-Орда деп өлеңде де тұр ғой. Өлең беріп отырмын ғой жаңа. Мына құсмұрынды оны келтірдім. Мынаны берген кезде айтқан құсмұрын іліп қояды. Кіргенде басым іліп кетеді, есте болса. Кейін суретін тауып алдым, бердім. Содан маған 23 жыл ғой, 21 жыл декабрьде, желтоқсан айында мен Қастеевте 17-лерінен ма тұсаукесерін істедім 2 кітаптың алғашқысын. Соны істеген кезде көрермендер мені сұрады.
осындай керемет кітаптар істедіңіз, тағы ойыңыз бар ма, ашу, жөндеу деген сияқты енді болады ғой, бүтіндеу деген. Енді адам болғаннан кейін кез келген адам ойы болады. Ананы істесем, мынаны істесем, жаңағы қарапайымнан күрделіге шейін түр-түрі болады да. Тіржан болғаннан кейін арман таусылмайды. Менде армандарым бар дедім. Мен бір арманым дедім. Осы негізінде киіз үй жасадым да. Қазақта болған А деген бірақ киіз үйді көрдім. 81 жыл ма, 80 жыл басылған ба, 81 жыл ма, Саудада болған Сәбит Мұқановтың баласы Мұрат шығарған осындай кітапша, кішкентай, түрлі түсті. Зерттеген, көп нәрсе жинаған, біраз нәрсе оны аштым, таныдым, білдім, да. Ол кез зеңгілеге сондай болды да, жаңағы. Сол бізде жалғыз кеңес кезінен шыққан кітап 30 жылда жоқ. Бізде дүкенге барсаңыз көрмейсіз киіз үй деген. Киіз үй тек қана қолөнер қатысы ішінде бір бөлігі қатысы бір нәрсе атылады. Қосымша ретінде жаңағы баяғы оюлар сияқты қосымша сондай болады да. Бірақ таза киіз үй деген кітап мен өзім көрген жоқпын. Бір жыртық кітап көрдім, киіз үйде де байлар істеген, шеврон істеген, сиға деген сияқты сондай бір нәрсе естім. Шетін ғана көрдім, мен оны да ұстаған жоқпын. Даже олар шығады деген өзінде мен оған көзім түскен, жаңа Мұхаммедтің кітабының кадрлар жүр екен да. Сосын елең етіп қалды да, жаңа сұрастырып білгенше айтты, сонда бір естіген бар деп, жаңа бірше бір видеода неде болады ғой, мысалы соны не қылып қалды жаңа. Егер де ондай 5-6 шығарса да оны халық көрген жоқ. Біздің халық, сіз, мен, ал біздің балаларымыз, төңірегіміз қазақтың киіз үй деген түсінігі жоқ. Жоқ, жоқ та жаңағы. Мысалы, мынан еңсе деп тұрсыз, ананы құсмұрын деп тұрсыз. Не бір бас құрларымыз бар. Әйтеуір бар екенін білеміз. Жобасын жаңағы. Иә, жобасын. Сосын мен айттым. Сосын бір музейлерден көреміз, ескі зат ретінде қараймыз. Мәні, мағынасы өшіп бара жатыр ғой бара-бара. Мен айттым, мен дедім да, мен Құдай жағдайым жасаса дедім да, жаңағы. Мен киіз үй істедім дедім. Киіз үйдің материалын бәрін жинап, затын бәрін жинап, бір осындай альбом істесем деген ойым бар дедім да. Бірақ мұнан мен өзім сүйреп шығардым. Көмектескен жолдастарым болды. Жасырмайын, әжептәуір көмектесті. Мысалы, ана қыздың келіншектің айлығын төледім бір Бекежан деген досым да. Мен оған кей уақытта өзім төледім, бірақ қиналған кезде соны тақша тастап тұрды жаңағы да. Неге Питерге барып келген ақшасын берді жігіттер таныстар да. Байлар емес, жағдайы барлар, жаңағы қарасқандар болды. Санаулы, бірақ болды. Ана ұлан кітаппен берді деген сияқты болды. Мен өзім сүйретем сатылғаннан кейін, мына шатасын ақша болады, соны қоясың, сонымен істейсің да. Мен бірақ сөзімді өткенде айтып едім ғой, бір мақалаға болам, $500 мақаланы ресейден сатып алдым. Соны өзім көрейінші деп. Ол қандай мақала? Ол Дудин деген ғалым болған, Самуэль ма? Дудин, бәрі біледі, Дудин ол. Онсыз көп зерттеген, климде зерттеген. Соң казахская орнаментика деген несі бар, мақаласы. Ол, ұмытпасам, 26 жыл ма? Мына кітапта бар оның. Мақаласы, сөзі, оны жинаған заттарын елен бәрін бергенмін. Өмірбаянын түгел бердім. Кейін естім, біздің кітапханада файл бар екен деген. Кейін естім. Бірақ мен оны бір архивте бар екен, соны нақ қымбат десем, 5 том ба, 6 том бір шығарғанда. Кеңесте ақша жоқ өкіметте. Соны дайындалған, жылдың аяғында бір бере салғанда бір оптым шыққан. Сіз бірнеше журнал сатып аласыз деді. Ана жеке болмайды, түсіріп бермеймін жаңа. Сатып алатын емес, сатамын, біз Қазақстанда істейді. Ескі кітаптарды біз шетелге бере алмаймыз дейді. Сосын Ресейде досыма айтып, досым сатып алып, сол арқылы алдым да. Мақала бар, бірақ ұққаным керемет мақала енді. 3 қазақтың белгілі ойы деген кезде қошқар мүйіз бірінші тұр, екінші атпас тұр, үшінші бүркіт тұяқ тұр. А мен бүркіт тұяқ таппай жүрмін, мысалы да. Атпас тек қана әлкей марғолында бар, бір бөлігі бар. Бөлігін саған. Ал шын мәнісінде ол жаңағы ит құйрық сияқты қарама қарсы. Кімді оқып атсам, Дудинді. Ол ана кебеженің суреттерін берген, сода тұр деген. Қазақстанның қай жерінде боласыз дейді. Оңтүстік, солтүстік, батыс бассаңыз, кезен қазақ мына десен атпас деп айтады дейді. Әр қазақ атпас екен білген да. Жаңағы. Ол маған үлкен жаңалық болды да. Сол $500 сатып алғаннан сен маған бүркіт тұяқты ашты. Сосын мен түсіндім, бүркіт тұяқ деген қазақ бұрынғы өмірінде бүркіт көп болды ғой. Сол тәрбиеден бәрін бүркіт тұяқ деп айтқанда,
сол ойы кейін қалған, ол қарға тұяқ болған. Қарғазы болған да. Оны қадірге кетіп қалған да. Бүркіт тұяқ бірен саран кездеседі, қарға тұяқ көп кездеседі. Енді қарға не қасиеті бар салатындай да. Екін біреу көргеннен кейін айтып кеткен да. Тіл өзгереді ғой жаңағыда, атау өзгереді да. Тұрмыс пен тіршілікке қарай. Соны айттым. Киіз үй болса дедім, бірақ оны істеу үшін дедім. Мемлекет ақша берсе, мемлекет қолдаса, музейлерге барасын, мемлекеттің Қазақстан президент қолдаса, көмектесе, жолың ашылады да жаңағы. Төлесе кадрлар, оның съемкасын жасап, мысалы, 2 киіз үй бар. Біреу Эрмитажда, біреу Ремде тұр, Санкт-Петербургте. Екеуінде алу керек, шығару керек, жеке-жеке түсіру керек, жинап бұзғанда үшін түгел сессия түсіру керек та. Жаңағы оған түгел де кітап кірмейді, бірақ соның ішінен шығады керек нәрсе да. Одан кейін оларды кезінде қазақтар сыйлаған ғой. Төрелер сыйлады. Мысалы 19 ғасырда төре сыйлайды, оны басқа сыйлайды. Ол бүгінгі күнді көрмеген, мысалы да. О да бір нәрсе. Кәдімгі ескі. Сосын уықтарында, ана сипаттаған кезде уықтарына күміс байлаған, алтындаған деген жазу оқисың да. Бізде ішінде жоқ ол, жазбадығынан бар да. Жоқ қой, мен соны айтам, кәдімгі 12 қанат ақ орда, 18 қанат, 26 қанат ақ орда деген әңгімелер шығармаларда кездесіп жатыр. Кейде өзім ойлаймын, ол қандай орда болды екен деп, не деген байлық деп. Сондай арман бар, киіз үй жасайын ба деген да. Бірақ оны өкімет мені танымайды, ақша бермейді жаңада. Қазақтың бизнесмендерінің ішінде мынау бизнесмен ереке осы кітап істеңізші, мен шығын көтеремін десе, шығын деген барасын, келесін, сүресін, мен бір өзім істемеймін, команда құрамын. Команда болғаннан кейін фотограф болады, ол тура жазбаларды іздейтін болады, дизайнер болады, 5-6 адам топ болады, мысалы, сол айлығы болады, соны бәрін ұйымдастыру керек, соны бәрін істеу керек та, жаңа ондай арман бар. Осы жерден сұрақ туады. Жарайды, жаңағы киіз үйді сіз өзіңіз құрдыңыз дейік. Жаңадан. Бүкіл нөлден бастап соңына дейін бүкіл деталін, бүкіл қандай жерде қайсы тұрғы түгел білуге сіздің зерттеуіңіз жетеді ме? Жетеді. Жеткен кезде мен жалғыз емеспін ғой. Команда болды. Қайсыған кіресің ғой, сонда кітап көп. Назар басқаша болады. Мысалы, бір бас құрдың өзінің бірнеше түрі бар да? Жоқ, мен киіз үй жинап жатырмын ғой, мысалы да. Киіз үй жинаған кезде бір орыс өтеді, осы Талға жаққа өткен кезде, Алматы жаққа. Киіз үй көрдік, жаңбыр жауып тұрған дейді да, ішінде мал орасы бар, несі ішінде дейді, қазақтар ішіне кіргізіп алады дейді, суықта дейді да, мысалы да, оны да жазу керек. Мен бірден сол файлды, кім автор, қай жыл, соны бәрін көшіріп салып қойдым да. Ол жерде бүйтіп әспеттеудің қажеті жоқ. Әрине. Оны жаңағы бар жоғымен, оның тарихын жазу керек. Содан сен қазған кезде өлеңі де шығады, информация шығады, күлдіреуіш шығады, өпірлегіш шығады, уық шығады, оның бәрі шыға береді да. Қазақ дейсіз, дала мәдениетінің кәдімгі басқаша кіресіз ғой. Энциклопедиялық атлас шығайын деп тұрып басқаша. Сіз оған кіресіз. Мысалы, қазақта киіз үй сатам деген кезде бұрын да, киіз үй сатады ғой, мысалы, аяқ киіз үй сатады деген киіз үй. Ол анау сүйегі дейтін, мысалы, сүйектері түгел, сосын жаңа басқұрлары, сосын ана қаптамасы, сосын ана кілемі, ондай емес, оған екі атнаса кіреді. Сүйегі мен бау басқұрғана кіреді. Сол екі бөлек нәрсе, сол киіз үй сатылады. Мысалы да, ойлаңыз. Ал ана ішіндегі орамасы, галерея, оның бәрі кейін құрала береді да, ойлаңыз. Ал енді бізде қазақта басқұр демейді, бау басқұр дейді. Бау басқұр. Басқұр деп айта береді. Жалпы мына тіркеме сөз ретінде бау басқұрлы деп айта береді. Неге? Себебі ол баулар жіңішке болады, басқұр көлемді болады. Ал енді басқұр деген кезде ол екі үлгіде жазылады. Ақ басқұр, қызыл басқұр. Аралас басқұр болады ішінде. Оны бөліп айта береді да. Бірақ былай традиционный дейді ғой, жаңағы. Дәстүрлі үлгіде қараған кезде басқұр екі түрден тұрады. Қызыл мен ағы. Ағы түкті болады. Түгі шығып тұрған, мына түкті басқұрылады тұрған сізде. А қызылы ол тоққан кезде алаша сияқты тоқылады. Ол үрпілдеп тақыр болып тоқылады да, ол шықпайды жаңа. Содан жаңағы симметриямен тоқылады. Ала басқұр деген кең болады, ол кірген кезде түгелдей уықтың үстіне айналып өтеді да.
сосын жіңішке кіші жебет 7 болады, 8 болады, 9 болады парменді. Соны көркем дейді жаңағы да. Шашақ бар сосын кейін. Ол шашақтың да өзінің несі. Ол аяғын шашақ тұрады, ол шаңыраққа бөлек шашақты іледі. Онда 4-еуін ілу керек. 4 құбылан сайсақты 4 жағынан шашақты буын бөледі. 5-6-дан бірақ көркем болады ғой. Сонда үйде бір келеңсіз жағдай болатын болса, біреу ауыр батады, бір сапарда мәселе болған кезде оны біреу шешіп қояды. Ол өлім емес. Үйдің бір кішкене бүтіндеу емес кезі да бір жағдай болып тұрған. Сонда кірген адам шашақ қарайды да, бұл үйде кішкене көлеңке бар екен дейді да, жаңағы күлмейді былайша айтқанда. Болатын нәрсені айтады да. Сондай сөзсіз жеткізетін ойлар болады да. Құрметті Ақ студияның көрермендері, біз сіздерге қазақ этнографиясына қатысты біршама ақпараттарды Ералы Оспанұлы ағамыздың арқасында сіздерге жеткізе алдық деп ойлаймыз. Ералы аға біздің студиямызға келіп, өте таң көп жаңалықты кәдімгі кестеленген, реттелген, жүйеленген кітабыңызбен бірге әңгімелеп бергеніңізге өте үлкен алғыс айтамыз. Неге десеңіз, бұндай дүние аз. Мен сізбен болатын хабарға дайындалған кезде ары қарадым, бері қарадым, мүмкін бұл кісіге дейін бірталай әңгіме айтылған шығар, кейін жазылған шығар деп. Бірақ көңіліміздің толғаны және өзіміздің риза болғандығымыз сол, бізде кәдімгі өнерімізге, мәдениетімізге, біздің этнографиямызға, тарихымызға қатысты көп дүние жинақталған әдемі құнды дүние беріпсіз. Бұл басы мен аяғы деп ойламаймыз сіздің еңбегіңіздің. Киіз үй туралы өте жақсы ұсыныс айттыңыз. Ол бір тек қана сіздің ғана өзіңіздің арманыңыз емес, меніңше ол бүкіл қазақтың арманы болу керек. Неге десеңіз, киіз үй мәдениеті біздің жалпы өркениетіміз. Одан қалса дала мәдениетінің жақсы бір көрінісінің ғылыми зерттемелік бір нәтижесі болатын еді ол еңбек. Не де болса сәттілік, Құдай өзі ретін келтіріп, сәтін келтірген кезде ол арманға да жетеміз деп ойлаймыз. Сізге тағы да келгеніңіз үшін алғыс. Әңгімеміз мұнымен бітпейді. Әлі Ақ студияда бізге келелі ізденістеріңіз, зерттеулеріңіз туралы көп, мол ақпарат береді деген сенімдеміз. Құрметті Ақ студияның көрермендері, Ералы Оспанұлымен болған сұхбатымызды аяқтай келе, әлі де Ақ студияда мұндай қазақтың өнері мен мәдениеті, ою өрнегі мен салт дәстүрі туралы көп әңгімелер айтылатындығын алдын ала айтамыз. Неге десеңіздер, бұл ескімізге оралмай, салтымыз бен дәстүрімізге оралмай, біздің ары қарай дамуымыз мүмкін емес десе де болғандай. Ендеше келесі кездескенше сау сәлематта болыңыздар. Біздің арнамызға жазылыңыздар, пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Ол бізге одан ары қарай хабарымыздың қалай бағытталуын, қалай дамуына үлкен септігін тигізеді. Өйткені Ақ студия тек қана біздікі емес, біз бен сіздікі. Adam's Question.